Саламатсыздар ма, құрметті қазақстандықтар. Біз Алға Қазақстан оппозициялық партияны ұйымдастыру комитетінің мүшелеріміз. Алға қойған мақсаттарымыз партияны тіркетіп, парламентті сайлауға қатысып, парламентте көпшілік дауысқа ие болып, Қазақстанда шынайы реформалар жасау. Және 1993 жылғы демократиялық конституцияны қайтару. Қылмыскер Назарбаевты және оның жанұясын тұтқындап, ұрлаған миллиардтарын қазынаға қайтарып, мүліктерін тәркілеп, елді дамуға бастау. Қазақстанда билік басында халықтың сөзін сөйлейтін депутаттар, әкімдер мен сот төрағалары болу үшін тек қана халық сайлау арқылы тағайындау. Саяси тұтқындардың және қаңтар қырғында азап шеккендердің барлығын босатып, саяси астары бар заңдардың күшін жою. Халқымыздың әл-ауқатын жақсартып, жалақыны, зейнетақы мен жәрдемақыны екі есеге көтеру, Қазақстан халқының болашағының жарқын болуы үшін оқу орындарының тегін болуын және тегін медициналық көмек көрсетілуіне қол жеткізгіміз келеді. Егер де сіздер осы айтылған мақсаттармен келісетін болсаңыздар және қолдасаңыздар, біздің оппозициялық партиямыздың бастамашыл тобына қосылыңыздар. Және біз қазір Телеграмда Алға Қазақстан партиясының чатын аштық. Сол чатқа қосылып бізді қолдауларыңызды сұраймыз. Өз жақындарыңызбен, достарыңызбен бөлісіп, Қазақстанның мықты әрі бай мемлекет болып қалыптасу үшін демократиялық мемлекеттің іргетасын бірге қалауға шақырамыз.